Бір бөлім кездесу және ғашық болу. Мен Айгүлмін, 22 жастамын. Қарапайым ауылдың қызы болып өстім, бірақ қалаға оқуға келгенде өмірім өзгерді. Университетте оқып жүргенде бір күні кітапханадан шығып келе жатып, бір жігітке соқтығыстым. Ол Ержан, менің болашақ күйеуім. Ол да студент еді, инженерлік факультетте оқитын. Көздері мейірімді, күлкісі жылы, сөздері ақылды. Біз бірден сөйлесіп кеттік. Кофе ішуге шақырды, мен келістім. Сол күннен бастап кездесе бастадық. Алғашқы кездесулерде ол өте романтик болды. Гүлдер сыйлайтын, серуенге шығаратын, менің армандарым туралы сұрайтын. Мен оған ғашық болдым. Ауылдағы әдет ғұрып бойынша біздің қарым-қатынасымыз таза болуы керек еді. Ешқандай жақындық жоқ, тек қол ұстасып беттен сүю ғана. Мен пәк қыз едім, алғашқы махаббатым осы болатын. Ол да маған, мен сені күтемін, некеге дейін ештеңе болмайды деп уәде берді. Бірақ ішімде бір қорқыныш бар еді, ауылдағы әңгімелерден ер адамның ерлігі туралы естігенмін. Бірақ өзім ештеңе білмейтінмін. Достарымның әңгімелерінен ғана ойланатынмын. Бір жылдан кейін ол маған ұсыныс жасады. Мен қуанып кеттім. Ата-аналарымыз келісті, тойға дайындық басталды. Мен өзімді ең бақытты қыз сезіндім. Бірақ түнде ойланып жататынмын, неке түні қандай болады? Қан шығады ма? Ауырмай ма деп. Анам маған, қызым, ол жағы табиғи, ер адам білет деп қана айтқан. Мен сендім. 2 бөлім, той және күту. Тойымыз ауылда болды, үлкен, дүркіреген. Мен ақ көйлек киіп, жүзімде күлкі, ішімде толқу. Ержан да әдемі костюмде маған қарап күліп тұрды. Тойдан кейін біз қаладағы пәтерге бардық, оның ата-анасы сыйлаған жаңа үй. Мен қобалжып тұрдым. Душқа түстім, әдемі іш киім киіп жаттым. Ол да келді, мені құшақтады. Айгүл, мен сені қатты жақсы көремін, деді ол. Мен де солай дедім. Ол мені сүйе бастады, қолдары денеме тиеді. Мен қызыл болып кеттім, бірақ ұнады. Киімдерімізді шештік. Оның денесі қалыпты көрінді, бірақ дәнегіне көзім түскенде. Ол кішкентай еді, әрі жіңішке. Мен ойладым. Мүмкін үлкейетін шығар деп. Ол қозғала бастады, дәнегі маған жақындатты. Бірақ ештеңе болмады. Ол тырысты, бірақ онысы жұмсақ күйінде қалды. Кешір, толқып тұрмын, деді ол. Мен түсіндім деп күлдім. 1 сағаттай уақыт өтті, әйтеуір қозғалды. Ол кіруге тырысты, бірақ ауыртпады. Мен сезінгенім жеңіл қысым ғана. Ештеңе шықпады. Мен ойладым, мүмкін менде проблема бар ма деп. Ол шаршап ұйықтап қалды. Мен түн бойы жыладым, ішімде драма басталды. Бұл не? Мен пәк емеспін бе деп өзімді кінәладым. Ертесіне ояндық, ол маған күліп тұрды. Кеше толқып қалдық, бүгін жақсы болады деді. Мен сендім. Күні бойы серуендеп, кешке қайта жаттық. Бұл жолы ол қозғалды, дәнегі аздап тұрды. Бірақ әлі кішкентай, жіңішке. Ол кіруге тырысты, мен сезіндім, ішімде бір нәрсе бар, бірақ ауыртпаған. Ол қозғала бастады, бірақ 2 минутта бітті. Ештеңе сезгем жоқ. Мен қорқып кеттім. Ержан қан шықпады. Мен пәк емеспін бе дедім жылап. Ол мені жұбатты, ол маңызды емес, кей қыздарда болмайды деді. Бірақ мен ауылдағы әңгімелерді есіме түсірдім, қан шықпаса, қыз пәк емес деп айтады. Мен өзімді кінәладым, өткен өмірімді ойладым. Балалық шақта велосипедте құлап қалғанмын, мүмкін содан шығар деп ойладым. Бірақ ішімде бір нәрсе дұрыс емес сияқты. Оныкі кішкентай болған үшін бе? Мен дос қызым айтқым келді, бірақ ұялдым. Күндер өте берді, біз жақындық жасайтынбыз, бірақ әрқашан солай, қысқа, ауыртпайтын, қанағаттандырмайтын. Мен өзімді әйел сезіне алмадым. Ол қанағаттанатын сияқты, бірақ мен ішімде бос сезінемін. 1 ай өтті. Мен интернетке кіріп іздене бастадым. Неге түні қан шықпауының себептері деп жаздым. Оқып шықтым, кей қыздарда перде жұқа болады,
спорттан жыртылады, немесе ер адамның мүшесі кішкентай болса, жыртпайды деп жазылған. Мен таң қалдым. Ержанның дәнегі туралы ойландым, ол шынымен кішкентай еді, орташа өлшемнен кіші. Мен өлшедім бір күні, ұйықтап жатқанда, тұрғанда, 9 сым ғана, жіңішке, мен қайғырдым. Бұл өмір бойы осылай ма деп ойладым. Достарымның әңгімелерін естідім, олардың күйеулерінің төменгі жағы үлкен, жақындық ұзақ болады деп. Мен өзімді алданған сезіндім. Ержанға айтқым келді, бірақ қорқтым, ол ренжиді деп. Оның орнына дәрігерге бардым, гинекологқа. Ол тексерді, сіз пәксіз, пердеңіз тұтас, бірақ жұқа деді. Қан шықпауы мүмкін, егер жақындық дұрыс болмаса. Мен түсіндім, проблема менде емес. Үйге қайтқанымда жыладым. Драма ішімде өрши түсті. Мен оны жақсы көремін, бірақ бұл өмір қалай өтеді? Тағы бір ай өтті. Жақындық сирек бола бастады. Ол жұмыста шаршаймын деп айтады, бірақ мен білемін, ол да сезеді. Бір күні шыдамым таусылып айттым, Ержан, сенікі кішкентай, сондықтан қан шықпады. Мен қанағаттанбаймын. Ол қатты ренжіді. Сен не айтып тұрсың? Мен қалттым деп айқайлады. Біз ұрсыстық. Ол шығып кетті, түнде қайтпады. Ертесіне келді, кешірім сұрады. Мен дәрігерге барайын деді. Бірақ бармады. Мен өзіміздендім, таблеткалар, жаттығулар бар екен. Оған ұсынсам қабылдамады. Сен мені сүймейсің бе деді. Мен жыладым, сүйемін, бірақ бұл проблема. Драма күшейді, мен түнде ұйықтамаймын, ойланамын. Ажырасу туралы ой келді, бірақ ауылда не айтады? Қызғаныш басталды, ол басқа қыздарға қарай ма деп. Бір күні жұмыста бір жігітпен сөйлестім, ол маған комплимент айтты. Мен ойландым, мүмкін басқа ер адаммен болса қалай болар деп. Бірақ опасыздық жасағым келмеді. 3 айдан кейін шыдамай, сол жұмыстағы жігітпен кездесуге бардым. Оның аты Нұрлан, біз кофе іштік, сөйлестік. Ол маған ұнады, күшті, сенімді. Бір күні оның пәтеріне бардым. Ол мені сүйді, киімдерімізді шештік. Оныкі үлкен еді, қатты, жуан. Ол кіргенде ауырды, қан шықты. Мен таң қалдым, жыладым. Мен пәк едім дедім. Ол жұбатты. Жақындық ұзақ болды, мен алғаш рет кереметті сезіндім. Бірақ өкініш келді. Ержан туралы ойладым. Үйге қайтқанымда кінәлі сезіндім. Нұрланмен тағы кездестік, бірақ әр жолы драма күшейді. Мен екі өмір сүріп жатқан сияқтымын, үйде Ержанмен, сыртта Нұрланмен. Ержан байқады, сен өзгердің деді. Мен жоқ дедім, бірақ ішімде қайғы. Ақыры Нұрланға айттым, болды, ажырасайық. Ол ренжіді, бірақ кетті. Мен өзімді жалғыз сезіндім. Ержанға бәрін айттым. Мен сені алдадым, өйткені қанағаттанбадым дедім жылап. Ол қатты қайғырды, ұрсыстық. Бірақ ол кешірді, мен өзгеремін деді. Дәрігерге бардық, ол таблетка жазды, дәнегі аздап үлкейді, бірақ әлі кіші. Жақындық жақсарды, бірақ толық емес. Мен ойландым. Өмір ме деп. Ақыры ажырасуға шешім қабылдадым. Ауылға қайттым, ата-анам ренжіді, бірақ түсінді. Қазір жалғызмын, бірақ бақыттымын. Енді ер адамды таңдағанда ішкі сезімге сенемін. Бұл оқиға маған сабақ болды, махаббат тек сөз емес, денеде маңызды.